Assalamu alaikum. Эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары. Студияда жұмыс істейтін азамат Әбілқайыр. Ірі стратегиялық порттардың, логистикалық орталықтардың және пошта хабтарының серіктестік желісін құру керек. Мемлекет басшысы Бейжіңде өткен бір белдеу бір жол форумында осындай ұсыныс айтты. Ал Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы таяу шығыстағы мәселені көтерді. Антонио Гутерриш өзара сауда-саттықты алаңсыз жасау үшін жаһанға тыныштық керек деді. Жиында тағы басқа не айтылды? Қытай астанасынан әріптесім Қорған Қонысбайұлы рет-ретімен айтып береді, біз де көрейік. Қытай қорғаны шығыстан батысқа дейін созылып жатқан әлемге әйгілі қабырға жалпы ұзындығы 20 мың шақырымнан асады. Қабырғасының биіктігі кей жерде 8 метрге дейін жетеді. 2,5 мың жылдық тарихы бар Қытай қорғаны адамзаттың сәулет өнеріндегі ғажайыптардың бірі. Бұл Қытай тарихында әскери қорғаныс және Ұлы Жібек жолындағы сауда-саттық байланысында қауіпсіздік рөлін атқарған. Қытай бағзыдан сауданың қырсырын меңгерген ел. Ұлы Жібек жолының бастауын осы жақтан алуы соның айғағы болса керек. Бір бағыты еліміздің оңтүстік аумағы арқылы өткен Жібек жолы шығыс пен батысты байланыстырып, қалалардың тіпті жаңа мемлекеттердің пайда болуына септігін тигізді. Жалпы Қытай халқында бай болғын келсе, жол сал деген тәмсіл бар. Содан болар 2013 жылы елімізге мемлекеттік сапармен келген Қытай төрағасы Си Цзиньпин бір белдеу бір жол бастамасын ұсынды. Онысы қолдау тапты. Биыл осы жобаға 10 жыл, мерейтойлық 3-ші форумға Қытай тыңғылықты дайындалған. Бейжіңге 30 шақты халықаралық ұйымның жетекшілері мен 130 елдің ресми өкілі келді. Оның 20-дан астамы мемлекет басшылары. Алқалы жиында Қазақ президенті 3-ші болып сөз алды. Қасым Жомарт Тоқаев баяндамасын Қытай тілінде бастады. Осылайша мемлекет басшысы залдағы көпшілікті бірден өзіне қаратты. Мұндай дипломатиялық әдіс қытайлық журналистерді де елең еткісі керек. Тілшілер бірден камерасын қосты. Бұл өте әсерлі. Қазақ президентінің қытайша еркін сөйлегенін естігенде қасымдағы әріптестерін таңданысын жасыра алмады. Қасым Жомарт Тоқаев қазіргі геосаяси жағдайда бір белдеу бір жол бастамасы қажетті халықаралық жобаға және ынтымақтастықтың ірі платформасына айналды деді. Соның арқасында Азия, Еуропа және Африканың 150-ден астам елі тарам-тарам темір жол желісі, күре жолдар мен теңіз арқылы байланыс жасап отыр. Сарапшы 10 жылда Қазақстан бұл жобаның екі игілігін көрді дейді. Әуелгісі еліміздің транзиттік әлеуеті артты. Мәселен, 2013 жылы Қазақ пен Қытайдың өзара тауар айналымы 17 миллиард доллар болса, бүгінде бұл көрсеткіш 31 миллиард долларға жеткен. Ендігі меже 40 миллиард доллар. Мұны бір деңіз. Екіншіден Қазақстан өзінің транспорттық потенциалын арттыруға. Транспорттық потенциал дегеніміз не? Яғни, мысалы, бізде қазір Қытаймен Хоргос арнайы жаңа экономикалық аймағы бар. Одан кейін Достық Алашынкоу, Ляньюнгань. Ал мына жағында бізде мысалы Каспийдегі Ақтау портынан бөлек 40 порт ашылып отыр. Бұл яғни Қазақстанға тауар әлемдік халықаралық деңгейдегі тауар айналымындағы өзінің үлесін орнын алуға мүмкіндік берді. Енді еліміз солтүстік пен оңтүстікті, батыс пен шығысты байланыстыратын халықаралық маңызға ие көлік логистикалық орталыққа айналуға ұмтылып отыр. Оған барлық мүмкіндік бар. Бүгінде Қытайдан Еуропаға баратын транзиттің 85%-ға жуығы біздің аумақ арқылы өтеді. Бұл орайда батыс Еуропа, батыс Қытай жолы айрықша рөлге ие. Бұдан бөлек бір белдеу бір жол аясында Ляньюньганда Қазақ-Қытай логистикалық орталығы, Қорғас құрғақ порты, Қытайдан Иранға баратын темір жол дәлізі салынды. При этом мы не останавливаемся на достигнутом. Біз мұнымен тоқтап қалмаймыз. 3 жыл ішінде 1300 шақырым жаңа темір жол салуға, Қытаймен шекарада 3-ші темір жол өткізу пунктін ашуға, Бақты және Қалжат жаңа құрғақ порттарының құрылысына қатысты жоспарымыз бар.
Мемлекет башысының мұндай жоғары деңгейдегі жиындарда Транскаспий дәлізінің әлеуетін айтпай қалған кез жоқ. Қазақ басшысы Көгайдының мүмкіндігіне бүгін тағы тоқталды. Бұл бағдар Қытайды, Орталық Азияны және Еуропаны байланыстыратын бір белдеу, бір жол бастамасының құрлықтағы көпірні айнала алады деді. Бұл өз кезегінде жүк тасымалды уақытын екі есе қысқартып, көлік шығынын айтарлықтай азайтуға ықпал етпек. Между Казахстаном и Китаем подписано два межправительственных соглашения по развитию транскаспийского маршрута. Қазақстан мен Қытай арасында транскаспий бағытын дамыту жөніндегі үкіметаралық екі келісімге қол қойылды. Жуық арада бұл келісімдер айтарлықтай нәтиже беретініне сенімдімін. Күш-жігерімізді тиімдірек үйлестіру үшін әрі стратегиялық порттардың, логистикалық орталықтардың және пошта хабтарының серіктестік желісін құруды ұсынамын. Сонымен қатар, кемелер мен контейнерлердің бірлескен өндірісін жолға қоюға мүдделіміз. Қазақстан жолаушылар мен жүктерді тұрақты тасымалдау ісін қамтамасыз ете отырып, әлемнің жетекші әуе компаниялары үшін сенімді әуе көпірі және ыңғайлы айлақ болуға дайын. Әдетте саммиттерге онлайн үндеу жолдайтын Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы бұл жолғы жиынға арнайы келген келуі де бекер емес. Бейжіңде Антони Гутерриш таяу шығыстағы мәселені көтерді. Өзара сауда саттықты алаңсыз жасау үшін жаһанға тыныштық керек деді. I made two urgent humanitarian appeals. Менің екі үндеуім бар. Біріншіден таяу шығыста кепілге алынғандарды дереу босату керек. Әрі гуманитарлық көмек ұйымдастыру қажет. Сосын атысты дереу тоқтатуға шақырамын. Жиында сөз алған Ресей президенті мүдделі мемлекеттерді солтүстік теңіз жолын бірлесіп дамытуға шақырды. Оның айтуынша, жаңа логистикалық бағыттар құру жаһандық экономикаға өзгеріс әкеледі. Сосын Путин көлік логистикасы бойынша комиссия құруды ұсынды. Ал Си Цзиньпин заманауи әлемде үлкен өзгеріс болып жатқанын айтты. Сондықтан Қытай билігі бір белдеу бір жолдың аясын кеңейте түспек. Біз тек өз елімізде емес, сондай-ақ бір белдеу бір жолға кіретін мемлекеттерді де жаңғыртуға мүдделіміз. Ал жаңғыру өзара тиімді әріптестікке негізделеді. Жалпы Еуразияда жаңа логистикалық дәліздерге басымдық бергіміз келеді. Бүгінде Қытай мен Еуропа одағы арасындағы тауар айналымы 800 миллиард доллардан асады. Өте үлкен көрсеткіш. Біздің билік бұл тауар айналымынан елге мол пайда түсіруді көздеп отыр. Осы мақсатта құрық портының әлеуетін арттыруға басымдық беріледі. Одан соң алдағы 5 жылда бір белдеу бір жол аясында біздің тарап Қытай мен жасыл технологиялар, транзит, логистика саласында үлкен жобаларды жүзеге асырмақ. Цифрлық жібек жолы деген бағдарламаға қосылу жоспарда бар. Яғни шығыста көршімізден жаңа технологиялар әкелеміз. Белдеу жолдың бергені һәм берері осы. Қорған Қонысбайұлы, Марат Диханбаев, Дулат Ентебеков, Айдос Серікболұлы, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен Қытай, Бейжің. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданы партия комитетінің хатшысы Масин Жуинмен кездесті. Тараптары сауда, өнеркәсіп, логистика, ауыл шаруашылығы, көлік және туризм бағыттары бойынша арадағы қарым-қатынасты жоғары бағалады. Президент Қазақстан жеткізілетін өнім түрлерін ұлғайтуға дайын. Атап айтқанда металлургия, мұнай химиясы, машина жасау, тамақ өнімдерін сондай-ақ құрылыс материалдарын экспорттай аламыз деді. Сондай-ақ еліміздің шекаралас 4 облысы мен Шыңжаң өлкесі арасында тығыз байланыс орнағанына тоқталды. Қазақстан-Қытай саудасының 40%-дан астам үлесі Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданына тиесілі. Биылғы жарты жылдықта екі жақты тауар айналымы 87%-ға өсіп, 8,5 миллиард долларға жетті. Қазақстанның Шыңжаңмен өзара сауда-саттық мәселесінде өңірлік ынтымақтастықтың қолданыстағы механизмдерінің мәні зор. Менің ойымша, оларда дұрыс пайдалана білсек, айтарлықтай ілгерілеуге болады. Қазақстан сіздің аймағыңызға жеткізілетін өнім түрлерін ұлғайтуға дайын. Атап айтқанда, металлургия, мұнай химиясы, машина жасау, тамақ өнімдерін, сондай құрылыс материалдарын экспорттай аламыз. Ал агроөнеркәсіп және азық-түлік секторындағы ықпалдастыққа келер болсақ, бұл бағыттағы әлеуетіміз зор. Қазақстан Қытай нарығына экологиялық таза ауыл шаруашылығы өнімдерін тұрақты жеткізе алады деп санаймыз.
Biz ауыл шаруашылығы, трансшекаралық сауда, энергетика салаларына баса мән бере отырып, сауда-экономикалық ынтымақтастықты одан әрі нығайтамыз. Сонымен қатар ғылыми ұйымдар, жоғары оқу орындары және кәсіпорындар арасындағы қарым-қатынасты жолға қоямыз. Қазақстанға немесе Шыңжаң өлкесіне инвестиция құйып, бизнес ашуды көздейтін бірлескен кәсіпорындарды ынталандырамыз. Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданының басшысымен кездесу барысында Қасым-Жомарт Тоқаев туризм саласына да айрықша тоқталды. Сонымен қатар тарихи, мәдени, гуманитарлық байланыстың мәні мен маңызына назар аударды. Екі ел өнерпаздарының бір-біріне гастрольдік сапарлар ұйымдастыруына қолдау көрсетеміз. Бұл тату көршілік және достық қатынастардың нығаюына оң ықпал ететіні сөзсіз, деді президент. Өз кезегінде Ма Синжуй қазақ басшысының Шыңжаңға сапарын тарихи оқу ретінде бағалады. Сондай-ақ ғылыми ұйымдар, жоғары оқу орындары және кәсіпорындар арасындағы қарым-қатынаста жолға қоямыз, деді. Большую перспективу представляет сотрудничество в сфере туризма. Туризм саласындағы ынтымақтастықтың келешегі зор. Қазақстанның бұл бағыттағы мол әлеуетін ескере отырып, жақында туризм және спорт министрлігін құрдым. Біз Қазақстанға саяхаттайтын қытайлық туристер саны артады деп үміттенеміз. Үкіметіміз елдегі туризм саласын дамытуға бар күш-жігерін жұмсайды. Сонымен қатар, Қытайда келесі жыл қазақ туризмінің жылы болып жарияланды. Әрине, біз отандастарымыздың сіздің елмен және оның әсем табиғатымен, әлеуметтік-экономикалық даму жетістіктерімен танысу үшін Қытайға саяхаттап баруын қолдаймыз. Мемлекет басшысы 11-ші азаматтық форум қатысушыларына үндеу жолдады. 20 жыл ішінде бұл форумның тиімділігі мен қажеттілігі дәлелденіп, салмақты ойлар мен салиқалы пікірлер айтылатын алаңға айналды. Осында көтерілген жасампаз бастамалар мен ұтымды ұсыныстар азаматтық қоғамды дамытуға және жалпыұлттық келісімді нығайтуға тың серпін береді, делінген үндеуде. Бұдан бөлек президент мемлекет пен үкіметтік емес сектордың тығыз қарым-қатынасы елімізді жан-жақты дамытуға ықпал етіп, әділетті Қазақстанды құруға жол ашатынына сенім білдірді. Бүгін құтқарушылар күні, осыған орай президент азаматтық қорғаныс саласының қызметкерлерін кәсіби мерекесімен құттықтады. Сіздердің жұмыстарыңыз қауіп-қатерге толы әрі зор жауапкершілікті талап етеді. Мемлекет пен қоғам сіздердің антқа адалдықтарыңызды, қажырлы еңбектеріңізді жоғары бағалайды. Баршаңызға бақыт береке тілеймін, делінген Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзінің парақшасында. Ер есімі ел есінде. Былтыр қызметтік міндетін орындау кезінде өзгелердің өмірін құтқару үшін отқа түсіп, жанкештілік көрсеткен елордалық өрт сөндіруші Асқар Забикулинге бүгін ескерткіш қойылды. Құтқарушылар күніне орайластырылған шараға марқұмның туыстарымен бірге төтенше жағдайлар министрі Сырым Шәріпханов және қала әкімі Жеңіс Қасымбек қатысты. Былтыр 16 қарашада Астанада көпқабатты үйлердің бірінде өрт шығып, адамдарды құтқару кезінде Асқар Забикулин алған күйіктердің салдарынан 20 қараша күні ауруханада көз жұмған еді. Қайтыс болғаннан кейін бірінші дәрежелі Айбын орденімен, жыл батыры аталымы бойынша алтын адам сыйлығымен марапатталды. Бүгін ескерткішінің ашылуына келген қауым батырды бір минут үнсіздікпен еске алып, гүл шоқтарын қойды. Біздің жастар, біздің өрт сөндірушілер мен құтқарушылар одан үлгі алып, патриотикалық сезімін оянып, тек қана өз қызметін жоғарғы деңгейде істейтінде сенімдімін. Асқар батылдықпен, өжеттілікпен өз ісінде адалдықты көрсеткен шын патриот, адамдар өмірін құтқарып, құтқарамын деп отқа түскен бүгінгі күннің батыры. Асқар Забикулин есімі мәңгі біздің жанымызда, жүрегімізде болады. Батырлардың ардақты есімі еш уақытта ұмытылмайды. Ескерткіш президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасымен салынды. Тұғырды тұрғызуға 1,5 ай уақыт жұмсалды. Соңғы өрттен құтқарған кезіндегі бейнесін бейнеледік. Бір өзі демалып, бір ерлігінен сондай демалып, қолына шілемін шешіп, бір Қазақтың даласына қарап тұрған сондай болашақтағы жастарға да үлгі болып кетсін деген сондай бейнесін бейнеледік. Астындағы гранит тастардың өзі марқұмның Асқар есіміне сай тау шыңындағы кескінмен бедерленген. Институтқа түсуді армандады мектеп кезінде. КТИ-ға ол арманы орындалып КТИ-ға түсті. Мектепте де өзі сол КТИ, не, ЮИ, туризм, бүкіл жарыстарға қатысып, флагоносец болатын.
birinci sıratın sapta oblıстан да, аудан бойынша да birinci орындағы жүлделі болатын. Сол арманы орындалды, КТИ-ға түсіп, оқуын бітіріп, осы Астанаға кеп жұмысқа түсті. Осында да бүкіл шараларда birinci тұратын сапта алланың ісі ғой бәрі. Асқар Забикуллиннің атында көше де бар. Ескерткіш тақтасы ашылып, мұра салынып, тіпті кинода түсірілді. Енді міне өзі еңбек еткен нөмірі 6-шы мамандандырылған өрт сөндіру бөліміне есімі беріліп, еңселі ескерткіші бой көтерді. Бейбіт күннің батырлары қашанда, қандай да болмасын, кез келген марапатқа, құрметке лайық. Бірақ жора жолдастары, туыстары, отбасы үшін бұл орны толмас қайғы. Мирлан Алтынбек, Диас Оланбаев, Хабар 24. Абай облысының төтенше жағдайлар департаментінің автопаркі жаңа техникамен толықты. Құтқарушылар күні қарсаңында ведомство қызметкерлеріне 20-ға жуық көлік кілті табыс етілді. Оның жетеуіне қаражат республикалық бюджеттен бөлінсе, қалғаны жергілікті қазынадан. Айта кетейік, жыл басынан бері өңірде 847 төтенше жағдай болған, оның 612-сі өндірістік және тұрмыстық өрт оқиғасы. 9 айда 352 адам құтқарылса, оның 40-ы балалар. Жалпы айтатын болсақ, арнай техниканың 40% ескірген, 15 жыл, 20 жылдан көп қолданыста жүр. Болашақта тағы да біз арнай техниканы алып жатқан, бөліп жатқан жағдайда біз ол техниканың барлығын мына жергілікті атқарушы органдардың қала мен аудандарға әкімдіктеріне берілетін болады. Олар мына шалғайда жатқан ауылдарда мемлекеттік өртке қарсы қызмет жоқ бөлін ауылдарды арнайы өрт сөндіру бекеттерін ашады. Қадірлі көрермен, әрмен қарай күн тәртібі бағдарламасын көресіздер. Сөзсіздігінің Еркін Байғабылұлы болады. Ал сіздермен қоштасамыз. Хабар 24. Солы болсын.